Ал Таиландта сауда орталығында қос жарылыс болды. Салдарынан 56 адам жараланып, ауруханаға түскен. Олардың екеуі әлі ауыр. Оқыс оқиға корольдіктің оңтүстігіндегі Баттани провинциясында болған. Алдымен сауда орталығына кіреберісте бомба іске қосылған. Артынша осы ғимараттың көлік тұрағында жалғыз зат қойылған темір тұлпардың күлі көпке ұшты. Әзірге ешбір топ шабуылдарды өз мойнына алған жоқ. Негізі өңірде оңтүстік аудандардың елден бөлінуін талап етіп жүрген топтар әрекет етеді. 10 жылдан астам уақыт ішінде олардың қастандық әрекетінен шамамен 6,5 мың адам көз жұмған.